Қостанай облысында ірі инвестициялық форум аяқталды. Оған отандық және шетелдік бизнес өкілдері қатысты. Шара барысында өндірістік және әлеуметтік салалардағы бірқатар жобалар таныстырылды. Сондай-ақ кәсіпкерлер өз тәжірибесімен бөлісіп әріптестік орнатты. Тілшіміз тарқатады. Астықты аймаққа соңғы 2 жылда 1 миллиард доллардан астам инвестиция тартылған. Аталған форум бұл табысты еселемек. Себебі шара барысында металлургия ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеу және инфрақұрылым құрылысына қатысты тың жобалар ұсынылды. Инвестиционный форум является хорошей площадкой для создания и укрепления деловых связей. Инвестициялық форум отандық және шетелдік әріптестермен іскерлік байланыстарды құру және нығайту үшін негізгі алаң. Мысалы, өткен жылы Kia корпорациясымен осындай форумда зауыт салу туралы келісімге қол қойылды. Бүгін барлық жұмыс жоспар бойынша жүргізіліп жатқанда куә болдыңыздар. Нового автомобильного завода. Сегодня во время экскурсии вы убедились, что все работы идут по плану. Кәсіпкерлер инвестициялық форумда тәжірибе алмасып қана қоймай, жаңа серіктестермен әріптестік орнатты. Мы, как швейное предприятие, нас тоже радуют эти перспективы. Біз тігін кәсіпорны ретінде осындай мүмкіндіктер туғанына қуаныштымыз. Бүгінгі таңда бүкіл индустриалды аймақты өнімімізбен қамтамасыз етіп жатырмыз. Қазыналы өңірде қара металлургия өндірісі қарышты дамып келеді. Осы бағытта аймақта үш ірі бірегей жоба іске асырылуда. Обладая производственным потенциалом и техническими возможностями. Қостанай облысының кәсіпорындары өндірістік әлеуеті мен техникалық мүмкіндіктерге ие. Өндіру мен өңдеуден бастап дайын өнімді сатуға дейінгі толық циклды іске асыруға қауқарлы. Мен Қазақстанда жай ғана жер жыртып, егін егумен ғана айналыспай, машина жасау секілді өндіріске де баса мән беру керек деп ойлаймын. Бұл экономиканың дамуына серпін береді, бизнесті өркендетеді. Ол үшін бізде барлық мүмкіндік бар. Кәсіпкерлікке қолдау көп. Қостанай облысында энергетикалық жобаларда аз емес. Оның ішінде Ақтөбе Қостанай газ құбырының құрылысы бар. Сондай-ақ жол салу, су желілерін тартуға ерекше назар аударылып отыр. Себебі инфрақұрылымды жақсарту аймақтың инвестициялық тартымдылығын арттырмақ. Асылбек Тойбек, Жібек жолы.